Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті 1934 жылы ашылды. Бүгінгі таңда университет әлемдік рейтингте 175-ші орында. Бізде 16 факультет, 67 кафедра, 97 өндірістік филиал, 8 ғылыми зерттеу институты, 29 ғылыми орталық, 487 білім беру бағдарламасы, 86 қос диплом бағдарламасы, 12 шетелдік өкілдік, 25 000 бакалавриат, магистратура және докторантура студенттері, 2310 оқытушы профессорлар құрамы, 404 шетелдік профессор, 435 ғылыми зерттеу жобасы, Скопус базасы басылымдары бойынша 1148 мақала бар. Ұлттық және халықаралық деңгейде жыл сайын 100-ге жуық өнертабыс жүзеге асырылуда. Әлемнің 50 елінен студенттер білім алуда. Университетте түрлі ғылыми, спорттық, шығармашылық, волонтерлық, сондай-ақ студенттік құрылыс ұйымдары жыл сайын белсенді түрде ашылуда. Біз сені күтеміз. Қазақ ұлттық университеті.